Сәлем, сәлем, достар! Қалдарың қалай? Көңілкелерің керемет деген айдамын. Достар, демалыстарың қалай өтіп жатыр? Достарыңмен серуендеп, уақыттарыңды қызықты өткізіп жатқан шығарсыңдар, е? Енді 20 минуттарыңды Балапан арнасына арнаңдар, себебі дәл қазір эфирде «Не, қайда, қашан» бағдарламасы. Менің есімім Фатима, және де күнделікті күндеріңді тек қыдыру ойнаумен ғана емес, қызықты ақпараттармен жинауға көмектеседі. Ал ең алдымен мен сендерге бүгінгі бас сұрақты айтайын, жақсы ма? Ал сендер мұқият тыңдап алыңдар. Достар, сендер білесіңдер ме? Төрт тізесі бар жалғыз жануар қалай аталады? Міне бүгінгі бас сұрағымыз осындай. Егер жауабын білсеңдер, бізге 95-55-49 нөміріне хабарласыңдар. Астана қаласының коды 7172. Мен сендердің қоңырауларыңды тағатсыздан әктемін. Достар, бүгінгі тақырыбымыз қандай болады, не жайлы екен, білесіңдер ме? Бүгінгі тақырып сондай жарық, сондай биік, әрі әдемі ғарыш жайлы. Біз алдыңғы бағдарламаның бірінде ғарыш жайлы айтқан болатынбыз, бірақ көп мәлімет әлі айтылған жоқ. Себебі ғарыш әлі күнге дейін зерттеліп бітпеген құбылыс болып табылады. Мен арнайы сендер үшін бұрын соңды естімеген мәліметтер, ең қызықты мәліметтер жинап келдім. Егер сендерге ғарыш туралы қызықты болса, онда мен бірге болыңдар. Біз бастаймыз. Бірақ бастамас бұрын, достар, менің сендерге қояр бір сұрағым бар. Ғарышкерлер ғарышқа не себептен ұшады? Не үшін ұшады? Достарымыз жауап берсін. Сауалнама ашылсын. Ғарышқа не үшін ұшады? Ғарышқа таңғалу үшін, бәрін табу үшін. Ғарышқа жұлдыздарды көру үшін ұшады. Әлемге таңылу үшін ұшады. Ғарышқа ай мен күнді зерттеу үшін ұшады. 8 планетаны көру үшін ұшады. Адамдар асмада өмір сүре ала ма, әлде өмір сүре алмай ма, соны білу үшін ұшады. Жарайсыңдар, достар, жауаптарыңа рахмет. Ғарышты зерттеудің біз үшін маңызы зор. Сол себепті жыл сайын әр түрлі зымырандар жасалып, ғарышкерлер аспан әлемін зерттеуге аттануда. Және олардың арасында рекорд орнатқандары да бар екен. Мен сендерге ол жайлы қазір айтып беремін, ал сендер маған құлақ түріңдер. Юрий Гагарин 1961 жылы 12 сәуір күні Восток 1 кемесінде ғарышқа шыққан тұңғыш ғарышкер. Валентина Терешкова ғарышқа ашқан тұңғыш әйел ғарышкер. Ол 1963 жылдың 16 маусым күні Восток 6 ғарыш кемесінде орбитаға жетіп, жерді 48 рет айналып шығады. Анатолий Соловьев ғарышқа ең көп шығып, аман қайтқан ғарышкер. Ол 1988 жылы және 1997 жылдары аралығында 5 ғарыштық экспедицияға қатысып, 16 рет ғарышта болған. Нил Армстронг айға қадам басқан тұңғыш адам. Ол 1969 жылдың 21 шілде күні Аполло 11 ғарыш кемесінде айға жетеді. Валерий Поляков Союз ТМ-18 ғарыш кемесінде ең ұзақ сапар шеккен ғарышкер. Ол 1994 жылы 8 қаңтарда Мир орбиталық станциясына ұшып, 1995 жылы 22 наурызда қайтып оралған. Жалпы жұмсалған уақыты 437 тәулік, 17 сағат және 58 минут. Достар, ғарышта бір күн болудың өзі өте қиын шығар, иә? Ал мына ғарышкерлердің арасында ғарышта 437 күн болғандары да бар екен. Бұл деген үлкен ерлік қоя, достар. Ал бізге хабарласқан досымыз бар екен. Досымыз қалай ойлайды? Ғарышқа ұшуды армандайды ма екен, әлде жоқ, керек емес, қорқамын дейді ма екен? Өзінен сұрап көрейік. Сәлем. Алло, сәлем. Есімің? Сәлем, қалай? Жақсы, рахмет. Менің есімім Нұртөре. Нұртөре, иә? Иә. Нұртөре, жасың нешеде? Жасым 9-да. 9-да. Нұртөре, сен ғарышқа ұшуды армандайсың ба? Әлде қорқасың ба? Иә, армандаймын. Армандайсың ба? Ғарышқа ұшсаң, өзімен бірге не алып барар едің? Сүйікті жануарыңды. Сүйікті жануарыңды? Иә. Иә.
Ол қандай жануарың екеуің не ғашта не сейсіңдер? Біз ғашты тамашалаймыз жұлдыздарды. Тек қана тамашалып қоясыңдар ма? Жоқ, оны зерттейміз. Зерттейсіңдер. Жарайсың. Ал ғарыш жайлы қандай мәліметтер білесің? Достарымызға айтып берші. Ғарыш жайлы ма? Иә. Yeah. Ондағы ең үлкен жұлдыз ол күн болып есептеледі. Иә, дұрыс айтасың, сосын. Ғарышта жердің серігі ай бар. Иә, жер серігі ай, сосын. Сосын миллиондаған жұлдыздар бар. Сан жетпей жұлдыздар бар. Иә. Ал қанша ғаламшар бар? 8 ғаламшар бар. Иә, олардың атауларын айтып берші. Бірінші ол өзіміздің жеріміз, планета. Екінші Марс. Үшінші Шолпан. Төртінші Меркурий. Бесінші Юпитер. Алтыншы Сатурн. Жетінші Нептун. Сегізінші Уран. Тоғыншысы бар Плутон. Иә, бірақ оны алып тастаған себебі ол күннен ең алыс болып есептелген, иә? Ең алыс орналасқан ғаламшар болатын, иә? Рахмет саған. Ал достарымызға қызықты мәліметтер айтып бергеніне рахмет тағы да. Бүгінгі бас сұрағымызға жауабымды айта ғой. Төрт тізесі бар жануар ол түйе. Түйе деп ойлайсың. Жақсы, бұл жауабыңды қабылдаймыз. Ол дұрыс па, бұрыс па, оны хабарын сонда білесің. Сау бол, Нұртөре. Достарымызға тағы бірдеңе айтқың келді ме? Мен сені бағана бөліп жіберген сияқтымын. Иә? Жақсы, байланыс үзіліп кетті. Нұртөре, хабарласқанына рахмет. Достар, сендер де бізге хабарласыңдар. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-49, ал Астана қаласының коды 71-72. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Достар, біз бүгін ғарыш туралы, аспан әлемі туралы сөйлесетіндіктен сұрақтардың көбісі соған байланысты. Достарымыз бейне сұрақтарын жолдап жатыр. Ал ең алғашқы бейне сұрақ ашылсын. Көрейік, қандай сауал екен? Бірге білейік. Сәлем, достар, менің атым Сая. Сіздерге қоятын сұрағым бар. Ғарышкерлер ғарышты немен тамақтанады? Өте жақсы сұрақ қойдың, рахмет саған, досым. Расымен де, ғарышта ешқандай дүкен, сауда орталықтары жоқ қой, иә? Көкөністер де, жемістер де өспейді. Сонда осындай сұрақ туындайды. Ғарышкерлер немен тамақтанады? Мен бұл жайлы да ізденіп келдім. Ендеше маған құлақтырыңдер, достар. Ғарышкерлер тамағын әзірлеу ол қиын процесс. Оны ойлап табудан әзірлеуге дейін диетолог, инженер ғалымдар барын салады. Ғарышкерлер тамағын барынша жеңіл, пайдалы болып, оңай сақталуы тиіс. Олардың аты алғаш ғарышқа ұшулардан бастап 50-ші жылда талай өзгерістерге ұшырады. Осы өзгерістер оған қоса технологияның дамуы ғарышкерлер мәзірінің өзгерілулерін түсіндіреді. Мысалы, 60-шы жылдары синтетикалық тағамдар пайдалы саналатын. Ал соңғы 10 жылдықтағы басты тренд – табиғи азық түлік, көкөніс пен жемістер. Ғарыш тағамы үшін оның салық сақталуы да үлкен рөл ойнайды. Салмақ пен кеңістік кез келген ғарыш аппараттарында құнды дүние. Сондықтан бос орынды барынша тиімді пайдалану керек. Ғарышкер тағамдары барынша аз орын алатын әрі жеңіл болуы тиіс. Сондықтан инженер ғалымдар жылдан жылдыға осы мәселені шешуге тырысуда. Достар, сүретте өздерің көріп отырғандарындай, барлығы аз-аздан және қатты нығыз етіліп салынған, көріп отырсыңдар ғой, оның басты себебі көп орын алмау керектігінде екен. Бірақ, достар, осы суреттерге қарап, мен ғарышкерлерді сондай аяп кеттім. Егер тамақтары тоймай қалса, ашса, жұмыс істей алмай қалады ғой, Бірақ, қанша деген мен де ғарышкерлер, олар біздің нағыз батырларымыз, иә? Ал бізге хабарласқан досымыз бар екен, қоңырауын қабылдайық. Алло, сәлем! Алло, сен байланыстасың?
байланыс үзіліп кеткен сияқты. Достар, бізге хабарласыңдар. Мен сендердің қоңырауларыңды күтудемін. Біздің байланыс телефонымыз 9555-49, аласына қаласын коды 7172. Ал міне бізге хабарласы білгерген досыңыз бар екен. Қоңырауын қабылдайық. Алло, сәлем, сен байланыстасың? Менің атым Дина. Дина, көңілің қалай? Жақсы. Жасың нешеде? 10-да. Онда, Дина, сен бізге ғарыш жайлы мәліметтер айтып берші. Ғарышқа зымыранмен зымыран ұшырылады. Себебі халықаралық ғарыш станциясында көп деген ақпараттар ұшылады. Я, жарайсың. Сосын, тағы да қандай ақпараттар білесің? Тағы ғарышта ауа жоқ, сол себепті ғарышкерлер арнайы киімдер киеді. Я, дұрыс. Ал қандай киімдер киеді? Киімнің атауын білесің бе? Космонавтардың киімдері. Скафандр деп аталады, е? Иә. Иә. Ал егер ол киімді кимесе, ғарышкерлер не істейді? Олар тыныс алмай қалады. Оларға не болады? Олар тыныс алмай қалады. Я, дұрыс айтасыңдар, дұрыс айтасың, себебі ғарышта ауа жоқ, я? Атмосфера қабығы жоқ, я? Егер бір затты ғарышқа апаратын болсақ, ол ашық кеңістікте ұшып жүреді. Солай ма? Я, дұрыс. Я, жақсы, бүгінгі бас сұрағымыздың жауабын айта ғой. Сен тыңдап тұрмын. Бүгінгі бас сұрақтың жауабы ғарыш аспанда. Ой, өкінішті. Өкінішке қарай, біздің байланысымыз үзіліп кетті. Дина, мен сенің қоңырауыңды тағы да күтемін. Бағдарлама соңына дейін тағы да хабарласып жарай ма? Басты сұраққа дұрыс жауабыңды айта ғой. Ал, достар, бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз. Достар, сендер білесіңдер ме, ғарыш дегенде менің көз алдыма сондай әдемі сурет келеді. 8 ғаламшар. Қап-қараңғы, бірте өшіп, бірте сөніп жатқан жұлдыздар. Ай, күн, әдемі, иә? Енді мен дәл осының барлығын мен қазір тәжірбемізде жасап көрсетемін. Бірақ тәжірбе жасамас бұрын қоңырауымызды қабылдайық. Бізге келген қоңырау бар сияқты. Алло, сәлем. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Ботагөз. Ботагөз, иә? Ботагөз, сенің жасың нешеде? Алло, Ботагөз, сен теледидардың дауысын азайтып, бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Келістік ба? Келістік. Азайттың ба, Ботагөз? Бүгінгі бас сұрақтың жауабын білесің бе? Иә. Айта ғой онда. Төрт тізесі бар, жалғыз жануар қалай аталады? Жануар. Иә, қалай аталады? Алло, Ботагөз. А? Біл дедің ба? Иә, біл дедім. Біл, жақсы, қабылдаймыз. Ол дұрыс па әлде бұрыс па? Оны хабарын соңына білесің. Сау бол, рахмет саған, Ботагөз. Сау болыңыз. Сау бола ғой. Ал, достар, тәжірбемізді бастайық. Өзім айтқандай, қазір біз ғарыштың сүретін саламыз. Мен, достар, қараңдар, қойын дәптер мен қағазды дайындап қойдым. Қойын дәптер мен бірден салмайым, мен ақ қағазға салам. Ақ қағазының пішінін сәйкестендіріп, мен осай қиып алдым көріндер ғой, енді осыған қазір ғарыш сүретін салам. Кейін дайын болған соң, оны қойын дәптермен жабыстырып қоям. Ол үшін, достар, біздің тәжірбемізді жасау үшін бізге су сіңіргіш мақталар қажет болады. Аздаған су, акварель бояулары, сосын желім керек. Біз албастайық, е? Мен осы мақтаны алайын, суға кішкене батырайын. Достар, көп болса, біздің суретіміз әдемі болмайды. Дұрыс салынбайды. Ал мен бірінші қандай ұсталайын. Ғарышты салу үшін бізге қандай түстер керек? Ғарыш менің көз алдымда көк, қою көк, су көк, сия күлгін етіп, және сонымен қоса ақ, қара түстер. Ал мен көбірек
көбіре батырып алайын. Бояуға. Міне, достар, көріндер ғой. Енді осылай батырып, бояуды бастайын. Тегістеп боямай. Достар, дұрыстап, көбіре қып бояу керек. Міне, менде осылай болып жатыр. Тегізіп-тегізіп қана бояймыз. Тағы да. Міне, көп түсті бояп жатырмын. Міне, достар. Енді күлгін түсті алайын. Міне, достар, менде мынандай сурет шығып жатыр. Егер сендер қағаз дайындап үлгерсендер, онда менімен бірге сурет салыңдар, жақсы ма? Сия күлгінді бояп жатырмын. Өте әдемі шығуда. Келесі түс, бізде қызыл түс. Мен қызыл түсті алайын. Қызыл түс. Кішкене ғана қызыл түсті алам. Енді, достар, қараңдар. Менде осындай сурет шығып жатыр. Көріңдер ғой, Енді мен қандай түсті алайын. Қалған көп түспен бойын. Достар, мен салып жадырым. Тегізіп, тегізіп. Болды. Енді, достар, қараңдар, мен қағазын бетін осылай толықтай бояп шықтым. Енді ортасына мұндай ай жабыстырам. Ол үшін бізге желім керек. Кішілеу қояйым. Жабыстырам ортасына, дәл ортасына. Не? Не қараңдар, достар? Енді мен ең жіңішке осындай таяқшан аламында ақ қағазды ақ бояуды алып жұлдызшалар жасаймын. Мен сүретін дайын болған сияқты. Міне, достар, сендерге көрсетейін. Менің көз алдымдағы ғарыш дәл осындай. Кепкен соң мен оны қойын дәптермен жапсырып қоямын. Ал әзірге кепсін, жақсы қойып қояйық. Ал біз бағдараманы ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тәжірибеміз сендерге ұнады деген айтамын. Сондай әдемі, сондай қызықсыз қойын дәптерден әдемі. Сонда ерекше қойындаптер шықты көріндер ғой, Өте керемет, үйде қайталап көрулеріңе болады. Ал бізге келген бейне сұрақ бар екен, барлығымыз экранға назар аударайық, ашайық. Менің атым Мерлін, мен 7 жастамын, Атырау қаласынанмын, мен сендерге бір сұрақ қояйын деп едім, ғарыш айлағы дегеніміз не? Ғарыш айлағы дегеніміз не? Сұрағын түсіндікті болды. Рахмет, мен енді жауап берейін, маған құлақ түріңдер. Ғарыш айлағы ғарыштық ұшу ақпараттарын құрастыру, дайындау, олардың ұшуын жүзеге асыруды қамтамасыз ететін инженерлік қондырғылармен және радиотехникалық заттармен жабдықталған кешен. Аумақ. Ғарыш алаңы – космодром. Ғарыштық аппараттарды құрастыруға, сынауға және ұшырауға арналған ғимараттар мен техникалық құралдар орналасқан жер.
Міне, достар, ғарыш айлағы дегеніміз осы екен. Ал біздің бүгінгі берілген уақытымыз аяқталды. Мен сіздің бүгінгі бас сұрақтың жауабын айтайын. Сіздер теледидардың алдына жайғасып алыңдар. Ал төрт тізесі бар жалғыз жануар біл екен. Міне, бүгінгі дұрыс жауабымыз біл. Біздің жеңімпазымыз ең бірінші болып хабарласқан әрі дұрыс жауап берген досымыз ол Ботагөз. Сені жеңісімен құттықтаймыз. Ал біздің мекенжайымыз Астана қаласы Қонаев көшесі 4 қазмедиа орталығы Балапан телеарнасы. Достар, келесі кездескенше сау болыңдар!